Alo. Alo. Allah seni bilsin. Sağmatsız. Aminem kişi kavurlas kanka sen. Mağan kişi bir iki mün adam kabarlaştı. Kaysısı? Mağan kişi iki mün day adam kat yazıptı. Kaysısı? Yana Üskümin tarafı kim? Açın. Ha, Özkömen'deki Yermek Kerimbek. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Molda bol. Alhamdulillah. Jaqsı şükür, alhamdulillah. Özün qalaysın. Kör maqamda. Men Samet Chamey degen Yermek Kerimbek'i keşe zıbadat, nomrunuzdu bergen sizde. Jaqsı, tüsündüm ya. Ayta ber. Айта бергенде мен жазда 7-чи айдын 2-си күнү малдан келе жатканда мотоцикл менен. Малга барып келе жатканда бир шишен ичип алган. Шишен ба? Шишен. Сол ичип алган, содан туура мен берге келе жатырмын, туура мен жакка стрижка чыкты да. Мен сол бек аягымды сындырып. Содан байсаға түскен. Сол мен байсаға шегеттім бек аягымды. Қанша жерінен сынды? Бір аяғым үш жерден сынды, бір аяғым бір жерден сынды. Обал болған екен. Қазір қалайсың енді? Қазір ақырымдап балдақ пен да әрең жүріп жүрім. Мама. Сол ана клиникалар барып тексерген, олар сол істемей жатыр. Мен байсада бір ай жаттым, қайтып. Енді бір ай, бір жарым ай дегенде үйге келдім. Сонымен милицияларға айтып немесек олар тексерген барлық немедер бар. Ана балаңды келіншегің арыз апара тұрсыншы. Ау. Балаңды келіншегің бір басқа бөлмеге алып келсінші, сен әңгімеңді айта бер. Е, сосын бұл жерде Ақжар, Тарбағатай ауданы Ақжар ауданы. Солар істемей жатыр қазір. Неше рет әлгі сотта немене милициялар бар болады сол жерге тексерген. Солар неше рет жауып тастайды. Біздің адвокат бар болады Өскеменде, Ерлан Марқабаев деген. Сол кісі аштырды қайта, 2-3 рет, 3 рет аштырды. Осы жолы тағы жауып тастады. Не дейді? Сотқа жібермей жатыр. Жаптырғанда не сөз айтады? Жаптырғанда ештеңе айтқан жоқ, жаптырып тастады. Ой, содан ана адвокат дейді, немет көрсе жауып салыпты дейді, қайтадан ашуға немене жасап жатырмын дейді. Қай облыстыксыңдар? Сонда Өскемен облысы, Тарбағатай ауданы, Ақжар ауданы. Ал сол істі жаптырып отырған сол Ақжар ауданынікі ғой, е? Ақжар прокуратураға жібермей, неменеге сотқа жібермей, қайта-қайта жауып отыр. Қайта-қайта дегенде қанша рет жапты? Осымен үшінші рет жауып отыр. Екінші рет жауып отыр. Адвокатыңның аты жөні кім? Ерлан Марқабаев. Сізге номерін жіберіп қоямын. Ерлан Марқабаев, е? Жақсы, нөмірін жіберіп қой. Енді мен бір сұрақтар сұрайын, сен соған жауап бер. Сенің аяғың, екі аяғың сынған ай күнді айт, жылын айт. 2022 жылы 7-ші айдың 2-сі күні. Шілденің 2-ші күні. Түстен бұрын ба, түстен кейін ба? Түстен кейін, кешке таяу. Кешке 8-де, 9-да кезде. Күн жарық қой ол кезде.
жаздын күнү болгондон күн жарык, бул кезде жарык ээ. Сен мотоцикл менен келе жаткасың. Мотоцикл менен келе жаткам. Ал жанагы шешендер машина менен келе жатыр. Шешендер Акжар ауылынан чыгып келиптир машина менен. Ол сол Акжардын тургулукту шешендери ме? Жолда істейді. Жолда істейді? Жол жасай ма? Жолда істейді. Олардың аты жөндері кім? Оның қазір мен сізге бүкіл неменесін жіберіп беремін, аты жөнін бәрін. Жоқ, аты жөнін жіберіп беруден бұрын сен осы телефонды WhatsApp-тың төбесінде мен үзбей тұрып төбесіндегі стрелканы шықсаң, сол телефоныңда бір жерде жазылған атын таба аласың. Мен үзбей ақ WhatsApp-ның жоғары жағында сол жақ экранда бір стрелканы басып шығып, сол аты жөні жазылғанды тап, маған оқып бер қазір. Қазір. Мен Евраким. Фамилиясы кім екен? Евраким. Так, не жетем, жазып тұрған жер. Нашты беріш. Сендер қағазға қарап тұрсыңдар ма? Іс қағазға адвокаттарың жазған? Иә. Ол жерде заң бойынша ол аты жөні жазылады. Қара дұрыстап қарасаңдар, Ибрахим дегеннің алдында не артында фамилиясы тұрады. Қағаздан таба алмай жатырмын. Ибрахим деген атын білмей тұрмын. Не, Аптарханов Ибрахим дейді. Ибрахим кім? Аптарханов Ибрахим. Жақсы болды. Қай жылғы? Ол жерде туған жылай күнін жазып па? Так. Ән жерде бір... 90-шы жылы 4-ші айдың 9 дейді. 9-шы апрель 93-шы жылғы, е? Әдірісі дегенде сол жаңа цифрдың қасында әдірісі деген тұр. Қай жер деп тұр әдірісін? Туған жер Россия. Туған жер Россия, жесе нөмірі деген бай, нөмірі ме? Жесе нөмірі. Нөмірі де 92-295-86-220 дейді. Туған жер Россия, е? Азаматтығы Қазақстан бекен? Жоқ, шетел. Россия азаматы. Россияның азаматы, е? Яғни, Россияның азаматы. Жақсы. Тағы басқа қандай деректерін айтып та? Россиядағы тұрғылықты жерін жазып па? Қазақстандағы пропискасын жазып па? Пропискасын жазып та. Мына немнеде Тай жолында жұмыс жасайды, ТО деген немене бар, компания бар Астанада. Сода жұмыс жасайды. Андағы сені соққан машинаның номері бар ма? Машинаның лицензия номері? Қазір, мына жерде басшы. Машинаның номері... Сол компанияның машинасы болса да, бір нөмірі ма, бірден кесі бар.
Не, фотолар бар болатын мен, бірақ бәрі бар. Сізге жіберіп бер десем, қазір біраз деген фотода не деп, WhatsApp-тан жіберіп қоямын бүткіл не деп. Сөйт жонда. Сөйт онда. Иә. Онда сен бүткіл неменелерім бар. Ошалар Гело мен Талс деген, соны танысқанбыз, енді неге жіберем деген ғой, сотқа. Олар сол қайта жібермейді, жауап тастады. Ол полицейлердің аты жөнін білесің бе? Білем, бәрін бар. Қандай? Барлығы телефонда жазулы тұр, сол бойынша сізге жіберіп беремін. Сен сол аттарын маған осы телефонда айтып берші, айналайын. Мына WhatsApp-тан шықсаң, мен үзбей тұрып, ана жерде сол полицияның атын... Бас несі бар ғой, бастығының аты Әділғазинов Айдын. Әділғазинов Айдын. Жақсы, одан кейін? Бастығы, орынбасарының аты, екінші орынбасарының аты Ақтанов Еркебұлан. Тағы? Оның тергеушінің аты Есенбай Ернар. Одан кейін тағы қандай деректер бар? Тағы тергеушісі бар деген бұрыннан. Жаңадан келген Есенбай Ернар деген осы жаңадан келген тергеушісі. Жақсы, қарындасым, сен көп нәрсе біледі екенсің. Сенімен сөйлесеңші. Ал енді айтшы, осы оқиғадан кейін жаңағы шілдеде, 2021 шілдеде сендерді көлікпен кеп шешендер жолдың қарсына, яғни встречаға, заңсыз түрде қарсы бағытта өтіп кетіп, сенің күйеуіңді соғып кетті. Машинамен кеп мотоциклді соқты. Солай ма? Машинасының нөмірін айтшы. Иә, соқ деп. Машинасының нөмірін айтшы. Жаңағы ана жігіт айтып қалды ғой, машинаның нөмірін тауып. 766-01. 766-BL-01. Жо, алдында ана қазақстандық нөмір ма, ресейлік нөмір ма? Әріптермен толық оқы. Алды түспей қалған. Не санандай, қарағы түсірген ғой, сен алды түспей қалған ғой. BL-01 деген. 76-01 дейді. 7601 деген цифр тұр. Оның арт жағындағы әріптері қалай? Алло. Ана цифрдің алды ма, артындағы бір әріптер болады. Соны оқышы, BL деген екі әріп па? BL деген ортасында тұр. Ортасында тұр, е? BL. Иә. Бұ ел, екі ағарбе. Суреттен барам. Иә. Бақыт дегенде бұ. Нива, Нивақта көп. Нива, е? Алдында кизет деген қазақстандық нөмер емес па? Алло. Алло. Иә. Алдында қазақстандық нөмір болса кизет деп тұрушы еді ғой. Иә, КЕЗ деп тұр. Иә, КЕЗ деп тұр, иә. Жақсы, жарай, түсіндім. Енді жаңағы айт, машинамен кеп жолдың қарсысына өтіп соқты. Соққаннан кейін не жағдай болды? Соққаннан кейін бұны байынсаға алып кетті. Ол оны тексерген ғой. Тексерсе, ол үште деп шыққан. Біздің больницада. Кімді тексерген? Алдында іште деп ана шешенді соққан, ресей азаматы. Соны іште деп шыққан, арақ ішкен деп. Соның мен артынан ішкен жоқ деп шықты. Одан мен бір бөтелкі пиваны таңертең сағат 9-да ішкем деген ба? Сөйтіп шығып, бір бөтелкі сыра іштім деп. Ол докторхана қай докторхана? Ақжар ауданының докторханасы, өзіміздің. Ақжар ауданында бір докторхана бар ма өзі жалпы? Иә, жалғыз докторханамыз бар. Ол докторханадағы дәрігерлердің аты жөнін айта аласыңдар ма? Жоқ, ол дәрігерлердің аты жөнін білмейміз. Барған число дәл сол. Ол біз түнде бардық. Жақсы.
Al содан кейін докторханага барыңдар. Одан кейін реті мен айта беріңдер. Докторханага барды ертесі күні. Бұл Өскемен қаласында ұшақпен әкетті. Үйткені бір аяғы үш жерден табан сүйегіне дейін сынып қалған өкшесіне дейін. Бір аяғы бір жерден үзіліп кеткен, чорт үзіліп кеткен ғой. Үш жерден чорт үзілген, бірақ табан сүйегіне дейін сынған. Өкшесіне дейін. Сол Өскемен қаласының орталық докторханасына апарды абласыной. Соған апарды, соған жатқызды, соған 15 күннен кейін бір операция жасады, одан 15 күннен кейін тағы операция жасады, бір ай больницада жатты. Сол бір айдан кейін біз квартира алғанбыз, сол квартираға шығардық, квартирада бір ай жатты, соған екі ай қалада болды, соған үшінші ай ауылға қайттық қайтадан. Ал бұл барыста шешен келіп тұрды ма больницаға? Жоқ, шешендерден ешқандай көмек болған жоқ, келіп кешірім сұрады, миллион жарым берейік деді, оған біз көмек қойдық, миллион жарым онсыз да бізден кетіп қалған дедік баяғыда. Больницасы бар, дәрісі бар, квартирасы бар, бәрі бізден миллион жарым кетіп қалған, біз сені миллион жарым алмаймыз дедік. Операцияны өкімет тегін жасады өзі? Тегін жасады, иә. Бірақ дәрі дәрмекті өзіміз алдық. Дәрі дәрмекті өздерің алдыңдар. Дәрі дәрмек қымбат екен, иә. Витамин андай мындай сүйек қатыратын, осы мокол бірдеңелерін бәрін өзіміз алдық. Ал міне содан бері сол екі рет операциядан кейін күйеуің толық сауықты ма? Сауыққан жоқ, уже балдақпен жүреді, мүгедек қылып тастады, екі аяғын әрез-әрез басады, туалетке әрез барып келеді. Екі балдақпен жүреді ма? Үйдің ішінде туалетке әрез барады. Екі балдақпен жүре. Ал енді осындай оқиғаның өзінде жаңағы Ақжардың полициясы шешендерді қорғап іс қозғамай, керісінше істі жауып тастап отыр, иә? Иә, бізді алдында шақырды, шешендермен татуластырамыз деп. Сон бардық сағат 6-да, ерте шығып кеткен жұмыстан. Полиция шақырды. Кім шақырды? Кім шақырды? Кім шақырғанда тергеуші Есенбай Ернар деген тергеуші. Мырза шақырды. Қай күні шақырды? Сол кісі шақырды, қай күні шақырды, ұмытып қалдым. Осы алдыңғы айда шақырды, бірінші айда, осы қаңтардың ішінде. Жаңа жылдан кейін бе? Жаңа жылға бір күн қалған кезде шақырды, 12-ші айдың 30 күні шақырды. Декабрьдің 30-ы, ал жақсы, айта бер. Осы жаңа жылға дейін біз оны бітіруіміз керек деді, жел оны жауымыз керек, келесі жылға өткізбей деді. Содан кейін бізді шақырды сағат 6-да. Солай мені кіргізбей қойды, оған сенің қатысың жоқ, сен бәрін бүлдіресің, күйеуің кірсін деп. Содан кірді, мен екі минутқа итеріп шығарып жіберді, сен шықпай деп. Соған айтты, мен де кірмейді екен, мен де кіремін, ана үш шешен отыр ғой дедім, үш шешен, ана шешен екі ағасымен отыр екен, мені кіргізбей қойды. Соған екі минутқа мен мынаған айтып жатыр екен, сыртынан естіп қалдым, оны кешір деп, миллион жарым берді, кешіре салмайсың ба, болды емес па, өліп қалған жоқсың ғой деді. Өліп қалған жоқсың ғой деді, сол мен айттым, өліп қалған жоқ, бірақ мүгедек қылып тастады ғой дедім. Есікті аштым дедім, мүгедек қылып тастады ғой деп едім, сені кім шақырды, кет ары деп сөйтті. Осы шешенде сөз сөйлеп тұрды ана жерде, бізге айтады, ақшадан өліп қалғансыңдар деп. Ол саған осы сөзді айтқан адамның аты жөнін қайталап айтшы. Анастығы айтты, Әділғазин айдын деген. Сол айтты, иә? Иә, ақшадан өліп қалғансың деп. Соң мен күйеуім айттым, шық бол, неғып отырсың ол жерде дедім, шық деп сөйтіп даладан айғайлап едім, ол шығып еді. Соны айтты, әйелің сөзін аса алмайтын еркек екенсің деді. Яғни шешенді қорғап, қазақты қорлап отыр ғой. Иә, содан кейін мен айттым, сен немене шешенді қорғап отырсың дедім, ол бір шешен ғой, біз қазақ, біз сен қазақшылдығын қайда дедім. Деп сөйтсем, сіздер боссыңыздар, кете беріңіздер, сотта кездесеміз деп. Кездесейік сотта деп сөйттім. Сотта әлі жіберген жоқ, делоның бәрін жауып тастады, істің бәрін. Содан кейін қайсыны бізбен таныстыруға шақырған, сол кезде делоның бәрін жауып тастадық деді. Сіздермен таныстырамыз, болып делоны жауамыз, үш жерін тоқтатамыз деді. Іс қозғалмайды деді. Іс қозғалмайды деді, иә.
Bu yerde onun ulusunun şeşen bolgandığında mesel nemine tüyün jatkan jok. Ol Kazakstan azamatı ma, Resey azamatı ma, Amerika azamatı ma, ol mağızdı emes. Şeşen bay emes pe mağızdı emes. Mağızdısı zan atkarılıp durma. Kim kılmış jasadı, ol tiisti jazasın ötemin öteu kerek. Tiisti zan boyunca, ol zan boyunca tarazga salınuu kerek. Bu yerde onun ulusu senin kazak bolganın, jok senin Mangol bolganın, senin Ors bolganın mağızdı emes. Onun ulusunun kim bolgan mağızdı emes. Mağızdısı Kazakstan Respublikasının zanı adil atkarılığı gerek. Gabosunda jatır. Seni soğukkan kazak bolsa da, ol tiisti zanga tartılığı gerek. Seni soğukkan kazak bol, nemese sen ultu baska kalıp bolsan da, zan atkarılığı gerek. Bu jörde tüyün olsun da. Sen budan geyin kimmen söylüşsün de, zanlı köldönün tart. Onun ultun köldönün tartpa. Ultun köldönün tartpa. Yende bu jörde tağı bir sırak. Sol... Декабрдын 31-30 күнү сендер менен кездешкенден кийин жаңагы, одан кийин аңгыме кездешүү, жүздөшүү болду ма? Кандай окуялар болду? Жок, болгон жок. Эки министр таңертең бизге үйгө келипти. Кашан? Воскресенье күнү, демалыш күнү. Кашан? Демалыш күнү, жексенби күнү. Содан кийин. Ошо эки күн мурунку жексенби күнү ма? Солай. Жок, аны бизде саат 6'да алып калды гой. Иә. Әге. Шешендер мен кездесуге. Соң ертесі күні жексенбі болды. Сенбі болды? Сенбі болды, я. Сол кезде біздің үйге келді екі милиция. Соң екі милиция айтты. Сендер кешіре салсаңдаршы. Бәрібір сотқа барса да сендерге түгендіріп бермейді. Өкімет сендерді дегендем деген деп сондай ошын сондай сөздерді айтты. Содан біз қуып жердік кетар деп сен не сөйлеп тұрсың деп. Ол полицияның аттары кім? Сол Әділғазинов айтын бастаған жанында дидар деген фамилиясын ұмытып қалдым. Сендерге бұлай өтінішпен келіп тұр ма, кәдімгідей тістеніп, сызданып, қорқытып, үркітіп келіп отыр ма? Қорқытып, үркітіп келіп отыр, түрлері суық. Бірақ ұрысқан жоқпыз, біз айтып, сіздер барыңыздар деп, үйден шығыңыздар деп, біз өзіміз білеміз деп, сотқа жіберсеш деп. Солай сөз айттық, біз артық сөз айтқан жоқпыз ол кісілерге, содан кетіп қалды. Сендер шешендер кешіре салыңдар, олар да адам, бала шағасы бар деп солай болсын. Бізге сондай сөз айттық. Тағы қандай оқиғалар болды? Содан болды уже, сол деломдан жалпысталық деп қайсы күні біздің адвокатқа солай айтыпты, соны адвокат айтты, делоның барын жауып тастапты, аналар мен қайтадан аштырғалы жатырмын деп. Соң мен неғып жауап береді олар деп білмеймін, басынып тұрған шығар сендерді деді. Ал шешендер сендерге қоқаңлық жасады ма? Қоқаңлық жасаған жоқ, бірақ үйге келіп тұрды олар. Не дейді? Келіп тұрғанда өзім кешірсіңдер, 3 миллион берейік, 3 миллионды бір жылға бөліп берейік ай сайын 300 мың теңгеден деп сөйтті. 300 мыңнан 1 миллион берейік, одан ары қарата миллион жарымын 300 мың теңгеден ай сайын сендерге бөліп берейік деп. Оған біз келіспедік, берсең 5 миллион қып бер толығымен, бермесең оны 3 миллионды алмаймыз дедік, 3 миллион өзімізде де бар дедік. Ай 5 миллион деген ақша емес қой, қарындасым ғой, айналайын. Оны жасы. Енді ол 5 миллион деген 10,000 доллар. 10,000 долларын деген біреудің қазір бір жұдырық беріп көзіңге көрсең де, 2 күннен кейін жазылатын. Соған да төлейсің 10,000 долларды. Біреудің қымбаттау итін жаңақ тайтар деп бір тепсең балағыңа жармасқанда, соған да төлейсің 10,000 долларды. Сонда қазақтың атпалдай азаматы мүгедек боп балдаққа таянып қалса, екі аяғы үш жерінен сынса, бір жерінен үзілсе, тізеден тартып, аяқтың басына дейін. Бір аяғы үш жерден үзілген, тізесінен үзілген, ортан жілігі үзілген, табан сүйегі сынған, бақайлары болған. Енді бір аяғы ортан жілігі ортасынан үзілген. Енді дәрігерлер... Бұл жігітті енді аяғын басып жүре алады деп тұр ма, жоқ, енді өстіп мүгедек болып қалады деп отыр ма? Дәрігер
çiğledi temirmen. Çiğesin ne de dizi süyögünün iki benti var eken, iki bentinin alamız oşul kel dep süйткен соған барайық десек бара алмай отырмыз. Өскемен бізге 400-500 км жер ақжаға. Дәрігерлер айтқан мен аяғым басалады, сау адам болады деп отыр ма, жоқ мүгедек болады деп отыр ма? Дәрігер оны нақты түрде айтқан жоқ, сау адам болады, мүгедек болады деп. Бірақ жүрет деді айтып. Сонда жүрсе де ақсандап жүретін сияқты ғой. Бір аяғы бір аяғынан қысқа болып қалған ғой. Енді ауыр жұмысқа жарамайды деді осын. Яғни мүгедек болды деші енді жұмысқа жарамаса. Иә. Күйеуің қай жылғы еді? 1986. Ой, жап жас бала екен. 9-шы жылы. Толық ат жөні кім? Өз әсім. Сәмен. Естілмеді. Şemi Samet. Şemi mi? Şemi Samet. Şemi ya? Aha. Samet degen akeng atı mı? Samet degen öz atım. Samet degen öz atım. Şemi degen familiyam. Yes. Şemi degen familiyam. Ya. Yani atın Samet bo otur qoy. Niye? Atın Samet. Şemi bo otursun. Ha, tüsnükte. Balaların var mı? İki balam var. Әкем бұлтыр қайтыс болып кеткен. Шешем жүректен ауырады осы кезде Астанада, Байсада. Қаралып жатыр. Ал. Самет жақсы. Енді саған өте қиын бопты. Мынау енді басыңа болған мына оқиға өте сұмдық болған. Денсаулығыңның бұлай осындай болған енді шында жүректі ауыртады. Екінші мынау мемлекеттің заң атқаратын органдарының мына зұлымдығы ол тіптен ауыр болып отыр. Ал енді Самет, адвокатты қашан жалдадыңдар? Адвокатты сол мен жылға енді жалдапты. Жай нешесі? Жетеді ішінде жалдағанбыз. Енді мен бұл оқиғаны мен тауып берді. Ау. Өскемендегі кім еді? Ермек Кәрім. Өскемендегі жан. Ермек Кәрім деген кісі сол адвокатты бізге тауып бер. Осы адвокат жақсы деп. Сол арқылы сол адвокатты жалдадық. Қарындасым, сенің атың кім? Атым Мұрат Жайнаргүл. Мұрат Жайнаргүл, иә? Сен қай жылғысың? Мен 90. 90-дықсың, иә? Жақсы. Енді бір сұрақ. Мен бұл оқиғаны бірнеше ай бұрын Ермек Кәрімбек маған айтқан. Мен естігенмін. Бұл оқиға. Себебі біздің ата жұрттың барлық жерде өңір өкілдері бар. Осындай оқиғаларды заң атқарылмай отырған, заң бұзушылық, заңға қайшылық әрекеттерді біздің ата жұрт кәдімгі көмектесеміз. Әділетсіздік болса кірісеміз. Қаншама мәселені шешіп жатырмыз. Ана Қалмұрат Рысбек деген Ермек Кәрімбек бәріміз біргеміз. Қалмұрат Рысбекте де тура осындай оқиға болды. Қазақтың отбасын жолдың қарсында тұратын орыстың алқашы келіп пышақтап кетеді. Түктен түк жоқ. Ұрыспай теріспей келеді де пышақтап кетеді. Қазақ полицияға түседі. Енді сон алады да сотқа береді, полицияға береді. Алмайды, қабылдамайды. Ана орысты ұстамайды. Ол өзі екі рет қылмысты болған орыс. Үйінде жүреді. Күнде кеп қоқан-лоқы жасайды. Мен сендерді қырып кетемін деп. Содан сол біздің ата жұрт кірісіп сөйлескенден ақ полицейлер зыр жүгіріп бұл ақпараттың қалқараға кетуінен қорқып зыр жүгіріп әлі қамамай жүрген орысты дереу қамап істі қозғап сонымен бұл мәселе оң бағытқа арнасына түседі. Енді мен бұл істі естігенде бәлен айдың алдын естідім дедім. Ермек сендерге арыз беру туралы айтты. Сендер қорықтыңдар ғой деймін осы бізге арыз бергеннен. Иә, біз енді өзі шешетін шығар деп ойладық қой. Ол шулатпай қояйық, адвокат жалдадық енді сонымен бәрі шешілетін шығар деп өзіміз солай ойладық қой енді бұл енді. Шулатса. Ол адам баласы деп. Шулатса жаңағы біреудің құлағы жарылып кетеді деп қорықтыңдар ма? Арыстай азаматтың сүйегі сынып мүгедек болып жатқанда ақпаратқа шығарса біреудің құлағы жарылып кете ме екен құлағының пердесі?
ондай енді бұрын ондай дүние біз беріп көрген жоқпыз. Соның енді өз бір жағы қорықтық, бір жағы енді өз бітетін шығар дедік қой, заң бар деп сөйтіп ойлағанбыз, сөйтсек заң жоқ екен. Енді мен бір нәрсені тағы сұрайыншы. Жайнар дедің е атыңда? Иә. Жайнар. Енді бұл мәселе бойынша сендерге осы ашық қоқанлыққа қысым болды ма? Қанша рет болды болса? Үндеріңді өшіріңдер, қырып тастаймыз, айтып тастаймыз, сенің бәлен тусың бәлен жерде бар екен деген қорқыту болды ма? Ондай болған жоқ, біз қалада жатқан кезде әйтеуір төрт жігіт келген, бірақ бізді қорқытқан жоқ. Біз өзіміз қорқып есікті ашпай қойдық. Не дейді олар? Олар бізге мына жүре алмай қалғасы коляска әкеп беремін деп сөйтіп келді олар. Олар қалың сұрақ кепті біз квартирада жатқанда, үшінші этажда. Соның ойын келді алдында үш жігіт, екі жігіт келді. Коляска әкеп бер деп мен айттым, не көмек деп сөйтті. Коляска әкеп бер деп сөйттім. Соның коляска аламыз деп олар кетті. Соның бір кезде төрт сағаттан кейін қайтып келді олар сразу. Соның анандай есіктің терезесінен қарасым, қолдарында коляска жоқ, төрт жігіт келіп тұр екен. Соны есікті ашыңдар деді. Соны мен айттым, коляска келдің ба деп сөйтіп едім, қайда коляска деп сөйтті. Қазақтар ма? Соны есікті ашпай қойдым. Жанында бір қазақ, үш шешен. Бір қазақ, үш шешен. Ол үш шешен жаңағы шешеннің туыстары ма? Иә, шешеннің ағайындылары ғой деймін, ағасы ма, осы туыс туғандары ма білмеймін. Ана қазақ аудармашы екен, шешен аударып беріп тұр бізге. Дауыстары қатқыл, ұрсатындай болып қорқытып тұр ма? Жоқ, жалбарынып кешір деп тұр ма? Жоқ, жалбарынып тұрған жоқ, жай сөйлеп тұр былай. Қайда коляска деп маған сөйтті, есіктің ар жағында тұрып. Соны мен айттым, коляска әкелмесіңдер, онда кетіңдер, мен есікті аша алмаймын деді. Аша алмаймыз дедік, болды. Соны кетіп қалды олар. Адвокат шақырамыз сол кезде сағат алтыда келіңдер дедік. Сағат алтыда келген жоқ, кешке жақын. Адвокат айтты, мен сағат алтыда босаймын деді. Сол кезде жалдап алған адвокатымыз қалады ғой, соны шақырайық дегенбіз. Оған алтыда олар келгісі келген жоқ, сол бетті кетті. Жақсы. Ал енді Ермек Кәрімбек арқылы бізге шығып отыр екенсіңдер. Енді сендер осыны заң жүзінде шешілмейтіндігіне көздерің жетіп отыр ғой. Иә, жетіп отыр. Өйткені осы мен үш рет па делоны қайта-қайта жауып тастады. Біз адвокатты қайта-қайта біздің адвокат аштырады, олар жауып тастайды. Қайта аштырады, қайта жауып тастайды. Бұны адвокаттарың айтып отыр ғой, жауып тастады деп. Жоқ, өздері де айтып отыр. Мен кеше өздеріне звондадым, сіздер неге жауып тастайсыздар деп сөйтті. Бітті ғой енді, жаппағанда деп маған сөйтті. Бұл дело біткен бізге деп сөйтті. Оны қайта-қайта аша бермейміз. Сөйлескен аудиоларыңды запискіге жазып алдыңдар ма? Жоқ. Телефонмен звондағам ғой. Екінші телефонмен жазып алмадыңдар ма? А оны мұткетін уже өзім не болып жүр. Енді былай істе. Қазір былай істе. Мен телефонды қоямын. Сендер маған бүкіл жаңағы дело туралы қандай ақпарат бар, доктордың қандай ақпараты бар, бәрін түк қоймай жібересіңдер WhatsApp-пен. Бұл бірінші. Мен сізге делоның бәрін жіберіп берейін, соның ішінен аласыз ғой өзіңізге керектілер. Иә. Жібересіздер, бұл бір. Содан кейін маған жіберіп болғаннан кейін екінші басқышта ана күйеуіңнің телефонына өз телефоныңмен жазасың. Жаңағы ызбандайсың, жаңағы ызбандайтын полицияңа ма прокурорыңа ызбандайсың, сөйлесіп екінші телефонмен жазасың, аудиосын жазасың. Ана жерде диктофон деген функция бар. Телефондарың айфон ба, самсунг ба? Самсунг. Самсунг болса ана диктофон деген функциясы бар, дыбыс жазатын. Аха, білем. Сол жерден жазып алып тұрасың екінші телефонды. Ол екінші телефонды жазғанда ұшу режимі деген, велитный режим дегенге қойып қоясың, ана ұшақтың белгісі бар жерге. Себебі басқа біреу қоңырау шалып, адам үзіліп кетпесін. Ал ана екінші телефонмен соғасың, сосын тура жаңа түскен келіндей болып сызылып, бұл делоны неге жаба бересіздер сонда? Не істейміз? Қандай себеп бар? Заңда солай ма деп сызылып, ана полицейді әбден, прокурорды әбден оттатып, бәрімен сөйлесіп ал. Мен айтып отырмын, бәрімен сөйлесіп ал. Сосын сол аудиоларды маған WhatsApp-пен жіберіп бер. Жарай ма?
Hazır. Ana bizim telefonu da almay tur. İkimizin nömerimizi de bilet emes bolar. Onda körşünün nömerimen soğundar. Şimdi senin telefonunmen soğukkanda, senin telefonunmen soğukkanda almağanın kötürmegenin videomen tüsür. Videomen tüsür. Ne kazır mınağan ızbandap turum, almay tur dep videomen tüsür. Videomen tüsürüp onu mağan WhatsApp'pen jiberip ber. Себеп оның әдейге бұл істен қашып қашқалақтағанның дәлелі болады. Иә. Түсіндің бе? Аха. Жақсы. Онда сендерден жауап күтем. Сендерден алдымен бірінші кезекте маған адвокаттың нөмірін жібересің. Екінші кезекте бүкіл осы іске қатысты құжаттарды жібересің. Үшінші кезекте қоңырау шалып аудио записті жібересің. Трубкаңды көтермесе Екінші телефонмен видеоға түсіріп, міне қоңырау шалып тұрмыз, көтермей тұр деп, соны видеоға түсіріп, оны жібересің. Осының бәрі бұл іс туралы дәлелдер болады. Әлгіндегі сендердің заңды құқықтарыңды қорғаған полицейлерді соттатамыз, немесе оларды қызметінен қудырамыз. Ал шешен тиісті заңдық жазасына тартылады, сендерге тиісті төлем төленеді. Заң солай болуға тиіс. Аха, жақсы, рахмет. Жақсы онда мен сендерден жауап күтем. Адвокатты жібер, мен адвокатпен сөйлесем. Аға, адвокат нөмірін қазір WhatsApp-пен жіберем. Жақсы. Алло? Қарындасым, мен ана адвокатыңмен сөйлестім. Не дейді? Бар жағдайды білдім. Енді сен ана прокурорлармен сөйлескен аудиоңды жібермейсің бе маған? Қазір жіберем. Сөйлес алдың ба? Жоқ, сөйлес алған жоқпын. Сол басқа нөмір іздеп таппай жатырмын да, көршілерге барсам бәрі жұмысқа кетіп қапты. Сол бір телефонмен звондамасақ біздің телефонымды алмайды олар. Біледі ғой. Жоқ, сен айттым ғой жаңа. Сен телефонмен звонда. Оны алмағанын екінші телефонымен видеоға түсіріп тұр. Ана трубка барып тұр, ол алмай тұрғанын видеоға түсір. Бұл олардың қызметін жұмыс істемей жатқандығының дәлелі болады. Ондай сұмырай полицей прокурорлардың бәрін түрмеге тығу керек біз. Алло. Алло. Естіп тұр ма? Алло, иә, естіп тұрмын. Сондықтан сен ызбандап, екінші телефонымен видеоға түсір оны. Телефонды көлденең ұстап, Ана телефонды видеоға түсір. Оның алмай тұрғанын видеоға түсір. Соны маған видеоны жібер. Жақсы, жақсы. Қазір күтіп отыр. Мен Нью-Йоркта түннің бір уағы, сендерде күндіз таңғы 11 болғанмен, бізде түннің бір уағы болып отыр. 12-ден өтіп кетті. Мен күтіп отырмын. Аха, жарайды, қазір. Жақсы. Алло, қарындасым, ана прокурормен сөйлескен видеоңды көрдім. Тергеуші ма? А, тергеуші мен. Оны жапқа. Ол телефонның соғын үзе сапты ғой өзі ары қарай. Толық жауап бермей. Үйі толық ұстады. Осы бір ғана тергеуші ғой, е? Иә, осы. Осы ғана бір. Бұның аты жөні кім? Ернар. Бұны Еңсебай Ернар. Еңсеба Ернар, е? Артында обы бар ма, жоқ па? Ау. Еңсебай па, құр еңсебай ма? Еңсебай Ернар. Оқ соқ жоқ, е? Еңсебай деген жоқ ол. Иә, Еңсебай Ернар деп солай жазылып тұрды. А, болды, түсінікті болды. Жақсы. Мына соның дауысы, е? Соның дауысы, е? Оның атын не қып телефонда 16-шы регион деп жазып қойғансыңдар? Өзі солай WhatsApp-қа солай жазып қойған ғой. Солай басқанда жазылып кетті. Солай шығады емес пе WhatsApp-та солай өзі жазып қойған. Нөмірін келген кезде солай WhatsApp-қа қосылғанда солай шығады. Жақсы болды, дауысы жеткілікті. Енді тағы басқа не айтасыңдар бұл туралы? Солар өзіңіз естігендей солай жауап тастап, бас аяқсыз бізді үйтіп апарған жоқ болатын аналар. Телефонын тансасыңдар, болды сотқа жібереміз ары қарата деп сөйткен, сөйтіп телефонын жауап тастапты ғой бізді шақырып ап. Өзің тансыңдар ғой деп бізге жауап тұр ғой.
Енді қарындасың. Бізге енді сендер бізге шығыпсыңдар, я? Мысалы, Ермек Кәрімбекке шықтыңдар. Ермек Кәрімбек біз бірміз, біз бәріміз ата жұртпыз. Иә. Енді біздің бір ғана қолымызда, біздің бір ғана жұмысты шешетін әдісіміз бар, ол ақпаратқа шығару. Бізде одан басқа ешқандай тәсіл жоқ. Біздікі ақпаратқа шығару. Іс мәселе, егер керек болса, мемлекеттік деңгейде парламентке, конгреске, министрлікке, әділет министрлігіне, ішкі істер министрлігіне, бас прокурор, бас судьяға бәріне шығамыз. Біздің қолымыз жетеді оған. Керек болар шешпесе халықараға да шығарамыз. Біздің қолымыздағы жұмысты шешудің тактикасы осы. Себебі іс әділетті болса, ешкім оны жасырып жапқаннан немесе кешірім беріңдер істі тындырайық дегеннен қорықпайды. Іс әділетсіз болған сайын олар бұны жасырып жабады. Ал іс әділетсіз болған кезде әділетсіздікті жариялау ғана оны шешеді. Ал жарияламасаң, үндемей отырсаң ешқашан шешілмейді. Келісесіңдер ме? Жариялаймыз бұнда? Жариялай беріңіз. Енді амал жоқ қой, енді бізде амал жоқ болды. Мыналар осылай жауап тастады. Адвокатымыз ол аштырады, қайта жауады. Ол кісінің де қолына келмей қалды-ау деймін. Адвокатымен сөйлесті ме әлгінде? Ол бұл істі енді облыстық жаңағы деңгейде көтеремін деп отыр. Бүгін осы сол қатты сүремін, қазір жөнелтемін деп айтты. Адвокатыңмен сөйлестім. Бізге де солай айтқан кеше. Облысқа сүремін деп. Адвокатың да жаңағы дәлелдеп отыр. Бұл іс басында қозғалғанда арақ ішіп рөлге мас отырып жаңа көлік шырғалаңын тудыру бабымен болған, артынан аяқ астынан арақ ішпеген болып өзгере қалған дейді. Енді сол арақ ішу бабы бойынша болса, сол бір ақ жылдың айырмасы екен, 3 жылға сотталады екен, арақ ішпесе 2 жылға сотталады екен, істі болу болмау. Енді осы мәселені айтып тұр. Біз енді әрине Қазақстанда ол бір ғана заңгер емес, біз тағы да басқа мемлекеттік деңгейде біздің адвокаттарымыз бар. Менің өзімді соттың залынан суырып шыққан Шыңғуат Байжанов деген адвокат бар. Қытайдан қашып келген 5 қазақты босқын мәртебесін алып берген Абдолла Бақберген деген адвокат ағамыз бар. Біз Қазақстанда бұл мәселені мемлекеттік деңгейде көтеруге әбден мүмкіндігіміз бар. Онда сендер екеуіңде келісесіңдер ғой бұны ақпаратқа жариялауға? Келісеміз. Келісесіңдер ғой, е? Келісеміз. Ана, жаңағы сендер берген құжатты да жариялаймыз біз. Жариялай беріңіз. Басқа не құжат керек? Басқа керек болса айтсаңыз, бізді мына жақтан табалсақ тауып бере аламыз. Өздеріңнің фотоларыңды жіберіңдер. Фотоларыңды, бір видеоларың бар ма, қысқа-қысқа видеоларың, соны жіберіңдер. Фотоларымызды жібере салайық. Фотоны түсіргенде көлденең түсіріп жібер, күйеуіңді балдақпен тұрғанын фотомен жібер, видеоға балдақпен жүріп бара жатқанын видеоға түсіріп жібер, балаларыңды түсіріп жібер, өздерің отбасылық фотоларың болса оны жіберіңдер, видеоларың болса соның бәрін қосып жариялаймыз онда. Жарайды. Жақсы. Сендердің... Балицаның қағаз керек па? Ау, балицаның қағаз керек әрине. Соны қазір түсіріп жіберем. Түсіргенде ана қағаздың төбесінен, қақ төбесінен параллель түсіріп, бүйтіп алыста тұрып көлденең түсірмей, қақ төбесінен тік түсіріп жіберіңдер, е? Сканерлеген сияқты қылып жіберіңдер. Сосын мына фотоны, құжаттарды түсіретін бір сканер функция бар Samsung телефондарда. Кәдімгі сақ еткізіп, ана қыңыр қисық түсіргенде шетін кәдімгідей принтерден шығарсаң, нақ қағаздың өзін копиялағандай шығарады. Сондай функциясын ашып қолдансаңдар тіпті жақсы болар еді. Жарайды, енді оны қазір тыңмаңыз дейміз. Онда жаңағындай балицияның қағазын және өздеріңнің видео фотоларын жібер. Күйеуіңнің балдақпен тұрған фотосын жібер. Бұрынғы сау кездегі фотоларыңды жіберіңдер. Енді қазір мен сұрақ сұрайын. Сендердің қазіргі тұрғылықты жерлерің қай жер? Тарбағатай ауданы Ақжар ауылы. Ақжар ауылы, е? Шығыс Қазақстан облысы, е? Шығыс Қазақстан, е? Жақсы. Екі балаларың қаншада? Баладарың жастары? Біреуі 6-да, біреуі 3-те. О, кішкентай екен. Біреу бірінші оқиды, біреу садикте. Енді осы үйді асырап отырған күйеуің мынандай мүгедек болып қалды. Енді қазіргі жағдайларың қарай, қаржылық жағдайларың.
каржылык жагдай сол, айтып туз туугандар көмөктөшөт. Малдар бар, ана ферма бар эмес бизде. Сонун фермадан таудан келе жатканда согулуп отургой кешке жакын саат 9. Жазгы убакта саат 10:00. Сонун ай 100 000 теңге берип жол бир кисилер карап жатыр. Эки кисиге айт, эки кисиге 200 000 теңге беребиз. Жаксы онда. Эми баары бир энди эң баштысы мына атбалдай арыстай азаматтын мүгөдөк болуп балдакка таянып калган энди жүрөктү ауыртат, жанга батат. Өзүнүн да азыр бален жеринин сүйөгүнө ота жасалып, өзү да сол күнү түнү аяк каксап чыгатын чыгар. Мен де сол жумушка барган жокмун, мен де сол жумуштан чыгып кеткем, үйдөмүн азыр. Бурун эмне жумуш иштеуш эдиң? Мал доктурканасында. Мамандыгың мал доктур эмеде? Ия, сон лабораторияда. Жаксы. Сол мен де жумуш иштедим. Карайтын адам жок, сонун жумуштан чыктым го. Бир жылга. Суранып. Кытайдын кай жеринен келип эдиңдер? Үрүмжү, Үрүмжү. А мен Үрүмжүдөн, булар Алтайдан келген. А, күйөөң Алтайдыкы. Оо. Талтурганда Мурат танисиз ба? Мурат деңизин. Мурат көп кой мен таанитын Мурат. Фамилиясы. Мурат дей. Оо. Жакып Мурат Үрүмжү деңги. Таанитын кусайм. Түрүн фотосун жиберсең тааний мынау мен атынан бурун. Сөксүн кызымын кой карай керей болатчы. Үрүмжүнүн болатчысыңдар ма? Кара керейлери. Үрүмжүдөн ана киз үй баладардын ана музыка ойнойтун киз үйүн жасаган жигит бар го. Мен ошо билбейм кичинде кезинде келген го, 6-сыныпта келген. 5 6 9 жүргөн. Казакстанда. Одан кийин барган жокмуз ага. Жакшы. Ана Астанада туратын бир агаң бар. Танысып номерин жиберейин. Ол да сол Үрүмжүнүн кара керей болотчусу. Анау кезинде бүкүл осы казактарга домбыра менен эртек айтатын, ән айтатын бир кийиз үй чыкты го балаларга арналган. Ия, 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 ия. Сону жасаган жигит сол. Аким таанытты. Акиңди казыр эсиме келип тур. Эсиме келип тур акиң. Мине бизде карта эдик го, мына 50-ге келип мий дейтин мий калган жок, казактар жеп койду мийди. Казактар жеп койду мийди. Ал күйөөң Алтайдын кай жериники? Көктөгай аудан. Көктөгайдын кай жери? Аудан, сол Көктөгайдын өзүнүкү. Берш уруунун элин сурайын. Уруунун эми? Ау. Кай эл болосуң? Каракас. Каракас онун ичинде кайсысың? Кара менде каракас. Жа, өзүң жалпы жубас жигит көрүнөсүң э? Мүнөзүң булай ауыр салмактуу жигитсиң ба? Жаксы. Керейде бир макал болуш эди го, жадык жантекей киши өлтүрсө каракас молку кун төлөйдү деген. Кун төлөйдү. Жаксы, жаксы. Осунда агайындарың бар ма? Жалпы канча агайындысыңдар? Бар, менде 4 агам бар. Жерде. Ошолор жанымда. Жаксы. Сен де сол эртеректе келип бедиң? 2010'da келгенсиз. Талдыкорганга келгенсиз, содан 2015'те осы ажарып ишкен. Жаксы. Жарай, таанышканыма кубанычтымын баурум. Энди бул да Кудайдын салган сынагы го, бирок энди сынак энди ар кимдин башына жаратуучу ар түрлүү сынак салат. Бирок энди зулумдук менен адилдик менен күрөшүү ол биздин адамдык миндетибиз. Заңсыздык болуп турса, ол эс сынак экен деп үндөмөй зулумдукка көнүп отурсак, ал Кудайдын каргысына калатын шарба болот. Сынак болду, көндүм дегендин баары ал Кудайдын каргысына калады алар. Мынау сынак экени шын, бирок энди бул сынакка күрөшүү керексиң. Акыйкатты орнотуу үчүн, акка жак болуу үчүн, заңды салтанат кургуштуу үчүн күрөшүүгө тийиспиз. Энди сен азыр энди анау аягын каксайма осы жүрүп турганда? Каксайт, акын.
Табаныңмен жер баса аласың ба? Е, табан көрмө кал, табан жакшы, жакшы. Эки балдакка сүйүнөсүң ба, бир балдакка? Эки балдак. Ой, бай. Бир балдак, эки балдак. Энди Кудай кубат берсин айналайын энди. Аа, Кудай кубат берсин. Чешем бар болот да, Астанага байсага кеткен. Şişen kolunda mı? Au. Şişen kolunda mı desle? Kolunda mı? Ne kim bıltırakçı olan? İman dostum. Jaksı. Şişen cürükten ağırıp Astana'da stent saldırgan demeli cürükkü. Kuday kuvvet versin. Sos. Oşol kayta git. Aysay bartırat. Jaksı onda aynalayın. Biz endi tanışıp bilisip jağağı elinde surağan endi ol bir jerge elge bölük degen emes, her kazak tuusumuz, her kazak jalgızım degen el surasıp jer surasıp sol izderegiñdi bilu endi ertengi tanışkanga jaksı go. Jağa ana kızımız da sol akesin aytkanda mine araga belen salıp barıp esime geldi öñi turqı bitip ana bide bizde endi bir günde belen bayımın kazakka barlasat esime geldi kazir köz aldıma degenge otur jaksı. Жақсы онда видео фотоларыңды жіберіңдер, бәрін қосып жариялаймын. Тағы хабарласып тұрамыз ғой. Менің телефонымды ешкімге бермеңдер, құпия. Жарайды, жақсы, рахмет. Аха. Сосын, маған қоңырау шалғанда, ең жақсы қоңырау шалмаңдар, болатын жағдайды маған жазумен жазып жіберіңдер. Мейлі қай жазумен жазсаңдар да. Жазып жіберіңдер. Иә, өзім қолайлы уақытта қайтарамын. Себебі қазір бізде міне түнгі сағат 1 болайын деді. Сендерде түнгі сағат 12 болайын деді. Ә, күндізгі сағат. Уақыт айырмамыз бар. Мен кейде жиналыста отырамын, кездесуде отырамын. Сондықтан жаңа тек қана жазумен жазып жібер, өзім қолайлы кезде қайтарамын. Жарайды. Жақсы, аман болайын алайын. Жарайды, сау болыңыз. Аха, жақсы. Енді мен жұмыстан немене оқып кеттім? Жақсы, жақсы. Ернар ана, мен жұмыстан немене оқып кеттім? Мына немеде жаусат деймін. Жеңісті алмайды. Осы ойынша мынандай немене ойынша хат соңғы қорытындысы сіздерге таныстырдым ғой. Осы жерге үйге отырған кезде. Сол кезде мен сіздерге таныстырып отырғаныңызды айтқан мына сіздеріңіз міне мынаны толық оқып алыңыздар. Не себепті мен істі тоқтатып қалып отырмын дедім. Тоқтатып қалып отырғанда біз ары қарай шағымданып жазған кезде сотқа бара ма деңіз ол кезде өздеріңіз жазасыздар дедім осы менің кабинетімде отырған кезде сол кезде мен сіздерге осы нұсқамалардың бәрін маған копияға көшірмесін жасап бердім менің алдымда бәрін көшірмесін сіздерге жасап қолдарыңызға бердім өйткені адвокатыңыз мен келмеймін мен астанаға кетемін деп айтқан жоқ мен келмеймін өздеріңіз таныса бер адвокат бар ғой адвокат айтқан бізге келмеймін деген сөз жоқ ол жерде таныса бер деп дело бар олар сотқа жібереді деп сөйтіп сендер айттың емес біз деломен танысып ал содан кейін біз сотқа жібереміз деп түсіндіңдер ме сотқа жіберемін деп ештеңе айтқан жоқ сөйттің ғой барған кезде содан бар ғой сіздермен таныса беріңіз деп айттыңыз содан бар ғой енді оны мына жерге біз солай айттық қой соны сотқа қашан жібересің деп сөйтіп прокурормен сөйлесем содан кейін жіберемін деп сөйтіп өзің айттың ғой осы жерде мен сіздерге прокуратурамен сөйлесем деген кезде мен сізге айттым сіздеріңіз міне мен осы бойынша тоқтатамын міне сізге хабарламаны алып келіп бергенмін міне осы мен осы баппен істеріңізді тоқтатып жатырмын деп мен сізге хабарламаны алып келіп бердім ғой түсіндіріп айттым ғой осы адвокатыңызға жіберіңіз адвокатым келмеймін деп айтты ертең таңертең сағат 9:00 маған келу керексіздер міне осы күн деп датасын бәрін көрсеттім ғой адвокатыңыз ал дейді келмеймін мен бармаймын өздері танысады деп айтты ғой жоқ ол адвокат айтты өзің таныса бересің деді дұрыс па ол өзім де таныса беремін адвокат сізге мысалы ол неге сотқа жібермейсіздер сонда сотқа неге не үшін бармайсыңдар жазылып тұр кінәлі адамдарды анықтау мүмкін емес деп аудармасында тұр ғой мен де орысша қазір жіберіп қойдым немнеге прокуратура жоқ неге мүмкін емес сонда жоқ кінәлі адам сол жердегі сіздерге айтқан сот кінәлі адам бар мен сізге кінәлі адамдардың түгелін жаңағы адвокатыңыз келіп жаңағы немес деген кезде алғашқы тергеу әрекет жасаған адамдар солар кінәлі ол жерде енді ол онда ол сол кінәлі адамдар мүмкін емес деп сонда сөйтіп жаусау керек пе енді ары қарай істеймін деп неме еттіңдер емес пе
менің қолымда тұрған құжаттармен мен танысып, мен ол оқиға орнына мен бармағаннан кейін деп мен сіздерге түсіндіргім, мен адамдардың салғырттықтарынан мен соны осындай бір қолымда тұрған қағаздарды қарап шығып, түгендеп ішіндегі ісіммен сонымен шешім қабылдадым сондай. Ал енді не істейді? Енді не істейді?